14 жасқа толған балаларға арналған. Қармақшы ауданының орталығы Жосалы деп аталады. Қыстақтың қыр жағына қарай ұзап шықсаңыз, қызғылт қиыршық, тас шапқан дала, бекті аласалы төбелер көрінеді. Сыр сүйелерінің ізі қалған, киелі Қорқыт қобызының үні қалған осынау құт мекеннен күнгейге қарай ескі Ақпел ауылы бірнеше кіші ауылдардан құралған Ақжар кеңшары орналасқан. Қоңыр бұйда қыраттары будақ-будақ бұлтпен астасқан қарапайым бұл ауылда атақты Сәрсенбай көшені жыраулар, Таубайдың жүсібі, сырдағы діни мектептердің ұстаздары Ораз Ахун, Молда Жүніс, Шоқпар Ишан секілді игі жақсылар өмірге келген. Қойнауы құтқа толы, осынау мекенде 1943 жылдың 13 қаңтарында Күлбарам Садуақас қызы өмірге келді. Әкесі Садуақас соғыстан оралмаған, балалық бал кезеңі ел басына қасірет төнген сұрапыл жылдардың еншісінде өткен бүлдіршін қыз кішкене күнінен жесір ананың жан мұңын, әкесі жетім тағдырын тұла бойымен сезініп сұңғыла болып есейді. Небары 28 жасында жесір қалса да қайта тұрмыс құрмаған анасы Раушанның ақ адал ұстыны мен төзім қайратына куә болып ержетті. Өзгелеу болды, өзгеше болды тағдырың. 30-ға толмай, өмірдің көрдің сан қырын. Уыздай болып, әкемнен жесір қалғанда, төзімге серік болды ма екен, жан мұңым. Қарайламады, қасірет жылдар жасыңа. Күміс қыраулар, ертелеу түсті шашыңа. Жігерлі болдың, жасымай жүрдің жаншылып. Қиямет қайым түссе де әзиз басыңа. Ойламадың сен бір сәтте болсын өзіңді. Жиғансың қанша тал шыбықтайын төзімді. Бейнетті кешіп, қаншама жүрдің қалжырап, қаншама түндер таңның алдында көзілдің. Балауса кезінен осылайша жыр шумақтарын жазып, алғаусыз ана бейнесін өлең жолдарына арқа өткен жас өспірім қыздың бар арманы тезірек есейіп, әке үмітін, ана сертін ақтау болатын. Ақын жанды жүрегінде, кіршіксіз тілегінде өмірдің өзіндей ойлылық тұнып, алғы күнге асық тол. Өлеңдері басылым беттерінде азды көпті қылаң бере бастаған Күлбарам қыз 1960 жылы мектепті үздік бітірді. Бала күнінен дәрігер болуды армандағаны мен медицина мамандығының конкурсынан өтудің сәті келмей, Қызылорда қаласындағы Гоголь атындағы педагогикалық институттың химия және биология факультетіне оқуға түсті. Осылайша болашақ ұстаз ғалым Күлбарамның үлкен өмірге орнықты қадамы басталды. Студенттік жылдар болып, сырғыған күн мен айдың еншісінде жастықтың жалын жігері ойнап, сабақты үздік оқыды. Пәндік дәрістердің басым бөлігі орыс тілінде жүріп, алғашында қиналғаны мен
табандылығы мен қайсар мінезінің арқасында ол қиындықты да еңсерді. Күндіз-түні қолынан кітап дәптері түспей, химия ғылымының қызықты да күрделі әлеміне бар болмысымен еніп кетті. Көзді ашып жұмғанша, үшінші курсты да тәмәмдап, іс тәжірибе алмасу практикасына баратын кез туды. Осына уақыт бедерінің бірінде, кездейсоқ сәтте болашақ жары әлеймен танысты. Кескіні келісті, кең маңдайлы, білімді жігіттің жанарындағы оты баурады ма, көп сөйлемейтін, бір тоған мінезі, терең парасаты өзіне тартты ма, сол таныстық тағдырлық шешімге уасты. Бағы мен баянды ғұмырының бастауындай болған бұл қадам Күлбарам қыздың қазақ әйеліне тән күллі құндылықтарға бой ұруына, зиялылық пен бекзадалық қасиеттерінің ашылуына айрықша әсер етті. Тағдыр қосқан жарының бойындағы тағылым, туған ел, туған жер деген қасиетті ұғымдарға адалдығы, азаматтық ұстанымы Күлбарам апайдың азаматына деген құрметін арттырып, мағынаға толы жылдардың мазмұнын байытты. Зиялы, ішкі мәдениеті жоғары, мейлінше мемлекетшіл тұлғаның қызмет бабында да, жүрген ортасында да қадір қасиетін аласартпауға тырысты. Оған себеп, жаны жайсаң жақсымен сүрген өмірінің өнегеге толы әр мезеті болса керек. Тарқатып айтар болсақ, Күлбарам апайдың жары еліміздің білім саласында жүргізілген реформаларында өзіндік қолтаңбасын қалдырған ел тұлғасы, мемлекет және қоғам қайраткері. 1983 жылдан бастап 2001 жылға дейін облыстық халыққа білім беру бөлімінің басшысы, облыстық білім басқармасының басшысы және облыстық білім департаментінің басшысы қызметтерін абыроймен атқарған атпал азамат Әли Мүсілімов болатын. Мен Гүлбарам Садуақасқызын Қызылорда облысының білім басқармасын 20 жылға жуық басқарған Әли Мүсілімовтың жары есебінде таныдым. Бірімізді аға тұтып, ол кісі мені қарындас тұтып, қызмет бабынан тыс кездерде осылай қарым қатынаста болдық, ал қызметте болса да аралас-құралас болдық. Ол кісі де жаңағы қазақ әйеліне тән барлық қасиетпен, сол қазақ әйелі жалпы өзінің ерін пір тұтады ғой. Көрмегенді басқадан сенен көрем, сен бейікте жүрсін деп төмен деген деп Ағиқ ақын Мұқағали жырлағандай, сол Мүсілім, Әли Мүсілімұлы бейікте жүрсін деп төменден кіреп жүретін, өзінің барлық бойындағы қасиеттерін, басқада қабілеттерін жайлап қана көрсетіп жүретін. Ол кісі дүниеден өткеннен кейін әрине Гүлбарамға ол үлкен соққы болды. Сосын енді әйел адам, ол енді бұрында да сол Әли Мүсілімовтің бар кезінде жақсы ұстаз екен, химия пәнінің жақсы шебер мұғалім екен, сосын ақын жанды әдебиетке, өнерге жақын екенін білетінбіз. Бірақ енді осы Әли Мүсілімович барында өйтіп жарқырап өзінің нелерін онша көрсете қойған жоқ. Сосын енді жылап сықтап отбасында отыра бергеннен ешінесі түспейтін түсініп, әрмен қарай сол Әли Мүсілімұлының істеген тіршіліктерін жалғастырып, балаларды жетілдіріп, немерелерін тәрбиелеп, белді бекем буып, қоғамдық өмірге қарай шығу керек екенін түсінді де сол шығып кетті. Сол содан бастап сол өзінің қабілеттерін барынша көрсетті ғой. Біріншіден жаңағы өзінің ақындығын, ол бұрыннан да бар нәрсе ғой, ақындық деген бір кездейсоқ мынадай уақытта келмейді ғой, ол табиғатпен беріледі. Бірақ соларды жинақтап, бас аяғын жинап, сөйтіп оны жинақ шығарды. Мына әлемді жарық етіп ұстап тұрған құдірет адамгершілік. Жер бетіндегі жақсылық атаулының бастауы ізгілік қана. Ал жұмыр басты пенде атаулының тәрк етпес қуанышы да, тәнті болар ғажайыбы да өмірдің өн бойында болса керек. Әйткенмен сол ғұмырды мейлінше өнегелі сүру, ойлылықпен кешу, кез келгеннің қолынан келе бермесі тағы айқын. Күлбарам Садуақасқызы үздіксіз ізденістен тұратын өмір жолында ғылым білімнің шамшырағын маздатудан танбады. Кәсіби шеберлігі мол, педагогикалық тәжірибесі бай, әдістемелік, пәндік тұрғыдағы білім біліктілігі жоғары шебер ұстаз ретінде көптеген ғылыми еңбектер, монографиялар жазды. Ғылыми әдістемелік құралдар әзірледі. Оқыту методикасында тың әдіс тәсілдерді енгізуге әркез ынталы,
ғылыми тұрғыдан, жаңашылдыққа ұмтылудан жалықпайтын ұстаз ғалым ретінде ұжымда, әріптестердің арасында әркез сыйлы болды. Өзіндік жолы бар, өзіндік бір ұстаз ретінде үлгісі бар, көрсетері бар, үйретері бар, берелері бар. Ұстаздардың бірі бұл Гүлбарам Садуақасқызы. Бұл кісі өзінің пәнінің ғана емес, жалпы мынау педагогика саласында ол тәрбие мен білімді қатар алып жүрген адам. Оның ішінде әсіресе ол осы шәкірт дайындауында шәкірттерді ғылымға үйретуде бұл өзіндік орны бар ұстаз болатын. Ол ерінбейтін. Қаншама шәкірттері халықаралық, республикалық олимпиадаларда жүлде алды. Ол ғылымды, ғылымға баланы тарту, ол оған бір ерекшелік керек. Жақсы ұстаз болу мүмкін, жақсы білім беру мүмкін. Ал бірақ баланы ғылымға тарту, оған бір ерекшелік керек. Гүлбарам Садуақасқызында бір ерекшелік болды. Мен соған тәнті болатын. Үнемі қасында шәкірттері жүреді, үнемі шәкірттерімен жұмыс орнына барса, сол бір ғылыми тақырып талдап отырады, соны жазып атады, зерттеп атады, лабораторияның ішінде соны жалғастырып атады, мен байқайтынмын. Сосын бір жүрген ортаға бір оқсын бір ренжіп тұрған байқамадым. Кез келген нәрсеге педагогтың көзімен қарайды, педагогтың сын көзімен қарайды. Сонымен бірге бұл кісі өзінің білімін үнемі дамытып отырады, үнемі ізденісте жүреді. Көптеген еңбектер жазды. Мынау халықаралық педагогикалық білім беру академиясының мүше корреспонденті болды ол кісі. Жар ретінде біз оны жақсы білеміз. Өйткені Әли ағамыз осы сыр бойында білім саласының генералы деп айтады. Соның қасында жүріп, сол кісінің өмірлік ұстанымдарына қолдау көрсетіп, басын төрге сүйреуде бұл кісі қазақтың әйелінің образын көрсете алды. Әсіресе Әли ағамыз одынек болған кезде соның артынан оқысының істеген істерін насихаттау, елдің есінде қалдыру жұмыстарына белсене кірісті. Бір жағынан өзінің жұмысы да бар, екінші жағынан ананы жары ретіндегі өзінің орнын, мектептің атын алуға үлкен жұмыс жасады. Алдына бюст қою және жылда сол мектепте арнайы іс-шаралар өткізу, осын барлы басқасында өз жүреді және ақыл кеңесін береді. Ғалым, ұстаз, ақын, әдіскер. Ол осынау атаулардың баршасына байыпты бағамымен, парасат пайым тереңімен, өзіндік жолы һәм қолтаңбасымен лайықты болуға ұмсынды. Гүлбарам Садуақасқызының авторлығымен жарық көрген жалпы және анорганикалық химиядан тест тапсырмалары, бейорганикалық қосылыстардың негізгі кластары, оқу-танымдық тапсырмалар, бақылау және өзіндік бақылау құралы, химия есептері, органикалық химия, тест тапсырмалары, химия дидактикалық материалдар. Тағы да басқа ізденіске толы еңбектері облыстың білім беру ошақтарында ұдайы қолданыста болып, ұстаздық ғылыми зерттеу іс-тәжірибесі ретінде таратылды. Қорқыт ататындағы Қызылорда университетінің профессоры, педагогика ғылымдарының кандидаты Гүлбарам Садуақасқызының өнегелі өмірі көп адамға шын мәнінде үлгі болды. Бүткіл осы Қызылорда облысы бойынша республика маңында да бұл кісінің еңбектері танымал. Мына менің алдымда химияны оқыту әдістемесі, оқулығы тұр, өзінің жасаған монографиясы, одан кейін электрондық оқулық шығарған, мынандай электрондық оқулығы бар. Міне, бұл кісінің осы ғылыми еңбектерінің барлығы дерлік осы химияны оқыту әдістемесіне арналған. Сол арқылы облыс деңгейінде бұл Гүлбарам Садуақасқызы облыс бойынша химия пәнінің оқытушыларымен, мұғалімдерімен тікелей жұмыс жасаған. Яғни жыл сайын жыл бойы әр мектептің
мұғалімдерімен жұмыс жасап отырған. Бұл тек қана педагогикалық жұмыспен емес, яғни университеттің ішінде ғана сабақ беріп қана қоймай, сол студенттерді мектепке апару арқылы, тәжірибеден өткізу арқылы, мектептің мұғалімдеріне ғылыми сүйемелдеме жасау арқылы өзінің еңбегін сіңірген үлкен ғалым маман деп айтуға болады. Одан бөлек Гүлбарам Сатуақызының ерекшелігі бұл кісі өлең жазатын. Яғни жаны жусандай, жаны терең, адамгершілігі мол, мейірімді апай ретінде бұл кісінің өлеңдерін оқығанның өзінде тұнып тұрған адамгершілік, тұнып тұрған бір махаббат, білімге деген құштарлық, әр нәрседен бір жақсы, керемет нәрсені көретін бір ерекше қасиеті бар апайымыз еді арамызда жүрген. Ол адалдық дейтін арда қасиетті өмірлік қағидасына айналдырды. Адамдықтың ұстынын аялап, кісіліктің жидесін кірлеттеуге тырысты. Қарапайым қалпында, айналасына жылы жымия жүріп, жақсылық пен етене ғұмырының әр күнін мазмұнды сүруге, мағыналы кешуге тырысты. Ең ұлы байлығы – отбасы, ең үлкен қазынасы – кітап болған ұлаға тиесінің түзу тірлігі, кіршіксіз көңілмен сүрген тағдыры тағылымға толы болды. Гүлекен жөнінде өткен шақты айту өте қиын, себебі осыны өзі бір өмір секілді. Сот кісіне 24 сағат оқысыз аз еді. Қай жағынан болатын болса да, творчество жағынан болатын болса, ұстаздық жағынан болатын болса, қарым-қатынас туған туысқандармен, жора жолдастармен, балаларына деген қамқорлығын, соның бәріне уақыт тауып, бір өтіп жатқан өмірін сезінгендей, өте толық өмір сүрген адам деп айтуға болады. Әрине, бұл кісіні негізінен көпшілік ұстаз ретінде біледі, ал біз енді семья жағынан жолдас ретінде білеміз. Жұбайы Әлекеңмен бірге 18 жыл әріптес болдым өзім. Сол кезде біле танысып, неке қараса 40 жылдан астам уақыт Гүлекеңмен бірге бар жақсы күндерімізде, жақсы шақтарымызды өткізген жағдайымыз бар екен. Ол кісінің өзі негізі қазақта бір өмірдің өтіп жатқанын сезінген сияқты деп осы ерте уақытынан ерте кеткен адамдар туралы айтылады. Ол кісінің өзінде қарап отырсақ осы өзінің өміріне соншалықты көп жұмыстарды сыйғыза білді. Біріншіден оқытушы, үздік оқытушы республика бойынша 2 рет атағын алды. Оны өзі 65-тен асқаннан кейін алған жағдайы бар. Көп бірнеше кітаптарын шығарды, өлең кітаптарын. Химия пәнінің енді ең үлкен жанашыр десем, сол өзінің жас мамандарға деген оқулықтар арқылы көрсетті. Қарым-қатынас жасауда үлкен кіші деген, ел адам деген айырмашылық жоқтығын. Қай адамды өзі көңілімен ұнатады, сол адаммен қандай да диалогқа баратын кіседі. Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің химия және химиялық технология кафедрасының академиялық доценті, Ыбырай Алтынсарин атындағы Қазақ білім академиясының ізденушісі, педагогикалық білім беру ғылымдарының халықаралық академиясының корреспондент мүшесі, республикалық пәндік химия мектепте мұғалім және қоғам журналдарының ақылдастар алқасының мүшесі, облыстық үздік ұстаз бәйгесі мен химия пәні мұғалімдерінің олимпиадаларының тұрақты қазылар алқасының мүшесі, облыстық мектеп және колледж оқытушыларының қауымдастығының төрайымы секілді жауапты міндеттердің үдесінен шыға жүріп те қайраткерлік болмысынан, қоғамдағы белсенділігінен жаңылмаған Гүлбарам апай өмірге шексіз құштарлығымен дара болатын. Мейлі қоғамдық жұмыс болсын, ұстаздық жұмыс болсын, ғалымдық жұмыс болсын, бір лейтмотиві Әли Мүсілімовтің жұмысын жалғастыру, сол кісінің атын шығару, үлгірмеген жұмыстарын аяқтау осындай болды мақсаты. Әли Мүсілімұлының жыл сайын қайтыс болған күні, туған күні, сосын енді мектептерде Әли оқуларын ұйымдастырды, сосын қалай да атын енді өз атын мәңгілікке қалдырудың заңдылықтары бар ғой. Қайтыс болғаннан кейін 4-5 жыл, 5 жылдай уақыт өту керек. Соның бәрін сақтап, ізденіп, сөйтіп Қызылорда қаласынан көше алып берді.
101-ші мектепке атын алып берді. Ол оңай жұмыс емес. Ол оны дәлелдеу керек, оның жаңағы еңбектерін дәлелдеу керек. Ол енді қайтыс болған кісінің бір уақыт өткеннен кейін оның есімін қалдыру деген ол өте қиын жұмыс. Осының бәрінің ізіне. Кейде мен ойлайым, егер Гүлбарам Садуақасқызы дәл солай сөйтіп ізіне түсіп сол жұмысты атқармағанда, мүмкін даже Әли Мүсілімұлының аты осылай аталмағанда болар еді деп ойлаймын. Кәдімгі барынша жоқтаушысы болды. Өзі жүрді, Астанаға да барды, жан-жаққа да барды. Өзінің оқытушылық, ұстаздық, ғалымдық та тіршілік жұмысын істеді. И Әли Мүсілімұлының да тіршілігін әрмені қарай жалғастырды. Өмірге құштарлығына, белсенділігіне осы өзіміз таңғалдық сондай. Қалай енді бір жағы оттың басын ұстау керек, бір жағы бала тәрбиелеу керек, немерелері бар. Біз енді қазақтың әйелдерінде туған туыс деген, өз жүрді деген, қайын жүрді деген көп қой енді міндеттер. Осының бәріне үлгіріп жүріп, сол енді қоғамдық жұмыстар жасады. Республика бойынша жоғарғы оқу орындарының үздік мұғалімі де болды. Шәкірттер жақсы тәрбиеледі. Сөйтіп өмірге толық араласып кетті. Жұмысы жемістінің өмірі келісті. Гүлбарам Садуақасқызы қайсы бір кезең болмасын жемісті еңбек етуге, сапалы жұмыс жасауға, біліктілігін, қарым қабілетін ұрпақ игілігіне жұмсауға мейлінше ынталы болды. Адамдағы ерік жігер күшінің, ішкі тегеурінің дұрыс арнаға бағытталуын көздейтін ол, ұстаз ретінде көптеген игі істердің, байырқалы бастамалардың басы қасынан әркез табылды. Әсіресе артынан сала ізбасарларын қалыптастыруда, химия саласындағы білікті кадрлердің санын арттыруда әркез ықпал етті. Білім білігі, кәсіби дағдысымен жас ғалымдармен бөлісіп, ғылым көкжиегінің кемел болуына өз тарапынан үлес қоса білді. Ұлағат ісінен, шәкірт тәрбиелеу мұратынан танбаған Гүлбарам Садуақасқызының артында талантты ізбасарлары мен есімін арда тұтатын хас шәкірттері қалды. Бұл күнде ғылым көкжиегінен есімдері мен мұндалап үлгерген олардың әрқайсысы ұстаздың ұлағатын өмірлік айқын бағдаршамындай қастер тұтады. Студент күнінде химия мамандығында оқыдым. Сонда химияны оқыту методикасы деген пән болатын. Сол пәннен беріп, сөз жерден бастап апаймен етене жақсы араласып, сабағына белсенді қатысып отқандықтан өзі жеке бауырына тартып, шәкірт қылып тәрбиелеп жол көрсеткен болатындығын. Және мен өзім сабақ оқып жүрген кезде, өмірі апайлар сабақ тұрып жатқан кезде міндетті түрде қарсы пікірлер айтатын әдетім бар тұғын. Бір нәрсені түсіндіріп атса, мен керісінше ол неге бұлай, неге олай болмайды деп. Сонда апайымыз алдында басқа ұстаздар, мысалы жоқ ол олай деп, ол заңдылық деп айтатын болса, Гүлбарам апайымыз бізге мен қазір сендерге түсіндірдім, енді соның заңдылығын сен үйден барып қарап келе ғой, сосын көзің жететін болады дейді. Сөйтіп бізге бағыт-бағдар беретін тұғын. Одан бөлек мектепке практикаға бардық. Енді ол біздің кафедраның ғана емес, университеттің Қызылорда өңіріндегі ең мықты педагог әдістеме саласындағы ғалым болғандықтан, ол жаңағы педагогикалық практиканың өтуіне өзі жетекшілікке алып, өзі алып баратын тұғын. Енді басқа мұғалімдерде болды, бірақ именно біздің Гүлбарам апайымыз сияқты практикаға ерекше назар аударатын педагогтар, оқытушылар болған жоқ деп мен ауыз толтырып толық айтылым. Өйткені ол өзінің жетекшілігіндегі студенттердің барлығын сабағына қатысып, бәрін оң жақтарын, теріс жақтарын дұрыс болмаса әбден жерге салып сөгіп, бірақ сөгіп алады да артынша мынауың дұрыс емес деп жұмсақтап айтып, осы жерде былай бағыттау керек, былай бағыттау керек деп түсіндіретін. Апайдың бастамасымен сол практиканы аман-есен өткізіп, апайымыз телевидение шақырам, көп студенттер бар ғой, соның ішінен мені ғана таңдап, сен сабағын түсіреміз, соны телевидениеге шығарамыз деп, мен келіп сабағын түсіріп телевидениеге шығарғам. Сөйтіп апайдың жол берген арқасында
студент күнінде алғаш рет халықтың алдына шығып, сабағымды өтіп, ол телевидениеге шыққан болатын тұм. Одан кейін жоғары курстарға келген кезде, Нұрбол, сен ғалым болуың керек деп, сен әрі қарай бұлмен мұғалім болып қалмай, әрі қарай жалғастыруың керек. Сен бұлай қалған күн өзінде де жерде қалмайтын боласың. Қайда болса да бір жерді тесіп шығатын бала, ертен университет бітіріп мұғалім болады, оның мықты педагог болуына мен сенімдімін. Қорғап келгеннен күннің өзінде де біздің өзіміздің ата-анамыз сияқты қуанатын тұғын біздің барлық жетістіктерімізге. Білім гауһар, бағасы жоқ, надандық кесел, дауасы жоқ. Ұлтымыздың осынау қанатты сөздері ұғынғанға өмірлік қағида іспеттес құнды. Күлбарам Садуақасқызы ғұмырының өн бойында рухани тұрғыдан ізденуге, Абай айтқандай толық адам болуға ұмтылды. Ұлағатты істерге ғана ұмсынды. Адамгершілік ұстанымы кең, рухы мықты, отан сүйгіш ұл қыздарды тәрбиелеуге бар күш жігерін жұмсады. Асқаралы 60-та да, желкенін керген 70-те де қолынан қағаз қаламы түспеді. Әрдайым елмен етене болуға, елді алаңдатқан мәселеге үн қосуға талпынды. Әлем халқын әбігерге салған пандемия кезінде де жұртшылықты сабырға шақырудан, сақтыққа үндеуден танбады. Алайда сол қауіпті індеттің құрсауына өзі телікті. Абайдың соңғы насихатындай болып артында өлең жырлары қалды. Көп болды жүздерімді көрмегелі, қол беріп, шындап сәлем бермегелі. Мына ауру көрсер күн алыстатып, балақтан басқа тартып өрмеледі. Қалың ойда жатырмыз, күмәнді ойлап, еске түсіп шалқыған күндер тойлап, қай жерден кетті қате, толғанамыз, құдығына күпірлік терең бойлап. Біреудің жақсылығын көре алдық па, жетпеген жан жылуын бере алдық па. Сөзем дейді адамның жан жүрегін, маржанын асыл сөздің тере алдық па. Жетімнің маңдайынан сипап бедік, үлкенге сәлем сөзді сыйлап бедік. Әлемнің әміршісі махаббат деп жанымызға мейірім жимап бедік. Біреудің шаттығына қуандық па? Сәл нәрсеге сәбейдей жұбандық па? Құлағанға сүйеу боп, жаңылғанға жаратқаннан кешірім сұрадық па? Жалғандығын өмірдің ұғындық па? Әділдіктің алдында шығылдық па? Жақсы сөзді айтудан жаңылысып, әлде ерік бердік пе жұдырыққа? Ойлар көп тұңғиыққа батыратын, ұйқысыз талай таңды атыратын. Тезірек күндер келсін, дертті жеңіп, жанымызға жақсыны шақыратын. Бұл Күлбарам Садуақасқызының жазған соңғы жыр шумақтары. Бүткіл саналы ғұмырын білім саласына арнаған, ұлағатын, ұрпағына жалғаған, шығармашыл тұлғаның жүрек жарды жырларынан адамдықтың ақ адал лебескендей. Тірлігіне, адамдықтың ұстынын, мақсатына, елдің игілігін тірек еткен тағылымды тұлғаның бой тұмары әр қашанда білім болды. Себебі, білімді ұрпақ қана бәсіп өлек биіктерге ұмтылып, болашақты көздейді. Ендеше, белгілі ұстаз, ғалым, шығармашылық иесі Күлбарам Садуақасқызының өнегелі өмірі өскелең ұрпаққа шын мәнінде үлгі болса керек, дейді. Ендеше, белгілі ұстаз, ғалым, шығармашылық иесі Күлбарам Садуақасқызының өнегелі өмірі өскелең ұрпаққа шын мәнінде үлгі болса керек.